Жақында ғана көңілді тапқырлар клубы жоғарғы лигасын жеңіп алған Спарта Номад командасы бүгін Астанаға оралды. Оларды қарсы алуға туыстарымен белгілі әзілкештер, жанкүйерлер әуежайға жиылды. Ұшақ таңғы сағат 6 шамасында қонса да күтіп алушылардың қарасы қалың. Жоғарғы лиганың финалы 15 желтоқсанда Мәскеуде өткен еді. Шешуші ойында спарталықтар Ресейдің 4-1 командасын ұтты. Айта кетейік, Спарта жоғарғы лиганы жеңіп алған алғашқы қазақстандық ұжым. Бүгінгі күннің КВ-нің батырлары деп есептеуге болады. Сондықтан да біздің елордамыздың 100-ден аса жалынды жастары келіп, біздің жас батырларымызды күтуде. Ол да бір тәуелсіздік күніне орай үлкен сыйлық деп есептеуге болады. Бір жарым ай үйде болған жоқпыз біз. Біріншіден менің қызым туылды. 3-ші желтоқсан күні мен әлі көрген жоқпын қызымды. Сондықтан сөзбен айту оңай емес.